Күн танымы терең талғамы бек тұрақты көрермен менің үстімдегі мына киімге және куәлікке иықтағы сумкаға қарап қай тақырып төңірегінде әңгіме өрбіткел тұрғанымды біліп тұрған шығарсыздар. Расымен де дәл бүгін халық санағының басталғанына тура 15 күн болды. 10 жылда бір өтетін халық санағына қазақстандықтар биыл онлайн және офлайн форматта қатыса алатындығын жақсы білесіздер. Азаматтар тұрғылықты жеріне қарамастан өзі және отбасы мүшелері үшін санақ парақтарын толтыруға мүмкіндігі бар. Яғни sanak.gov.kz сайты арқылы осы 1-ші 40 пен 15-ші қазан аралығында онлайн форматта халық санағына қатыса аласыздар. Қымбат көрермен, тағы бір мәрте естеріңізге салайық. Енді бүгін біз осы санақ төңірегіндегі ақпараттарды сіздерге жеткізу үшін тағы да министрлікке арнайы ат басын тіреп келіп тұрмыз. Менің жанымда халық санағы 2021 шарасының ресми өкілі, біздің тұрақты спикеріміз, көз үйренген спикер деп айтсақ болады, Олжас Сайлаубекұлы тұр. Олжас мырза, тағы да қайырлы күн, күн сәтті болсын. Енді шүйіншілеп айтайықшы, дәл қазірге дейін Қазақстан бойынша, республика бойынша онлайн санақтан қанша адам өтті? Қайырлы таң. Алдымен дәл қазіргі сағат 8-дегі көрсеткіш бойынша еліміз бойынша 2,886,150 адам онлайн санақтан өткен екен. 2,886,150 адам. 3 миллионға жуық. 3 миллионға жуық адам онлайн санақтан өтті. Енді 15 күннің ішінде бұл жаман көрсеткіш емес. Енді күні кешегі мәлімет бойынша, Олжас мырза, республика бойынша онлайн санаққа қатысқан өңірлердің ішінде көш бастап тұрған бұл Алматы қаласы, Маңғыстау, Атырау және Қызылорда облыстары екен. Ал бүгінгі есеп бойынша қай өңір көш басында тұр? Бүгінгі таңда Алматы облысы бірінші орында, 297,000-нан аса адам онлайн санақтан өткен. Одан кейінгі орында Алматы қаласы, 264,000-нан аса адам. Және үшінші орында Жамбыл облысы келе жатыр, ол 233,000-нан аса адам. Ал соңғы екі орында келе жатқан өңірлер бұл Атырау мен Маңғыстау. Оларда 74,000-нан аса, Маңғыстауда 68,000-нан аса. Бұл енді адамдардың өткен саны бойынша. Бұл жерде әр өңірде халық санының әртүрлі екенін ескеру керек. Сондықтан халық санына шаққандағы өткендердің үлесі де бөлек есептеледі. Бұл көрсеткіш бойынша мысалы Қызылорда облысы алда тұр. Олардың халық санына шаққан кездегі 27.8% онлайн санақтан өткен. Екінші орында Батыс Қазақстан облысы келе жатыр. Оларда 23.7% көрсеткіш көрсетіп тұр. Яғни 1/4 бөлігі халықтың онлайн санақтан өтті десе болады осы екі өңірде. Тамаша, яғни көш басында тұрған өңірлерді бұл халықтың орналасу тығыздығына байланысты көрсеткіш өзгеріп отыруы мүмкін дейсіз ғой. Енді Олжас мырза, өзіңізден естіп қалдық, жалпы осы онлайн санақтан өтуге қатысты қарапайым қазақ үшін жасалып отырған, халық үшін жасалып отырған жағымды жаңалықтар туралы да айтып қалдыңыз, осы туралы толығырақ айтып өтсеңіз. Дәл қазір онлайн санақтан өту үшін үш платформа қарастырылған. Енді үш платформа дегенде негізгі бір платформа sanak.gov.kz сайты, және сол сайтқа eGov порталында тіркелу арқылы және айту мобильді қосымшасы арқылы өтуге мүмкіндік бар. Енді айта кетейін, дәл осы жерде қазіргі уақытта басым бөлігі халықтың 80%-дан астамы десек болады sanak.gov.kz сайтын пайдаланады онлайн санақтан өткен кезде. Ал енді кейбір адамдарда үйлерінде компьютер болмауы мүмкін, немесе ұялы телефонмен өту мүмкіндігі болмауы мүмкін. Сондықтан халық көп баратын жерлерге, яғни халыққа қызмет көрсету орталықтары бар, Қазпочта филиалдары бар, және кейбір өңірлерде білім мектептерде бар, білім мекемелерінде, және ірі сауда ойын сауық орталықтарында санақ бұрыштары ұйымдастырылды. Бүкіл Қазақстан бойынша қазіргі уақытта 3100-ден аса осындай санақ бұрышы ашылған. Ол жерде компьютер интернетке қосылған, және арнайы кеңесші бар. Келген азаматқа қалай өтуге болады, санақтан өту жолдарын көрсету үшін арнайы кеңестерін беріп отырады, көмекші қарастырылған. Олжас мырза, енді осы әлеуметтік желі деген дүние бар, оны жақсы білесіз. Ресми ақпарат болсын, жалған ақпараттардың барлығы енді сол жерден көз шалып оқып жатамыз ғой. Осы халық санағы басталған уақытта ел арасында мынадай бір сыбыс тарады. Яғни халық санағын жүргізетін жеке тұлғамын, немесе жауапты тұлғамын деп келіп, үйін тонап кеткен, немесе тағы да басқа жағдайлар болып жатқан көрінеді. Бұл қаншалықты рас? Егер ондай жағдай болмас үшін не істеу керек адам? Ең біріншіден айта кететініміз, дәл қазіргі уақытта үйді үйлерді аралап жүрген интервьюерлер жоқ. Олар 1 қазаннан бастап шығады. Қазіргі уақытта тек қана онлайн өтуде санақ.
Ал әлеуметтік желіде расмен ондай ақпарат тарағаны рас. Белгісіз бір азаматтар қолдарына компьютер құшақтаған, ноутбук құшақтаған үйдейлерді аралап, біз әкімдік өкілдеріміз халық санағын жүргізіп жатырмыз деп есіктерін қаққан болуы керек. Бұл енді әлеуметтік желіде ғана шыққан, ресми түрде ондай шағым түскенін әзірге ол туралы ақпарат жоқ. Бұл жерде ескере кететін жағдай, қазіргі уақытта үйлерді аралап жүрген ешкім жоқ. Интервьюерлер тек қана 1 қазаннан бастап шығады. Қазіргі аралап жүрген, біз халық санағын өткізейік деп едік, сауалдарға жауап беріңіз деп айтатын болса, бұл алаяқтар болуы әбден мүмкін. Қымбат көрермен, үйді аралайтын, санақ жүргізетін азаматтардың мойнында мынадай көк шарфсы болады. Енді мынау Әсем деген қыздың куәлігі менікі емес, осындай куәлігі болады, және де менің оң қапталымда тұрғандай арнайы сумка болады. Сондықтан да шатастырмаңыздар деп айтқым келеді. Қымбатты көрермен, сонымен қатар осы 1 қазан мен 30 қазан аралығында өтетін санаққа міндетті түрде, офлайн санаққа міндетті түрде қалып кеткен азаматтар болса, қатысыңыздар. Егер түсініксіз сауалдар болса, жаңа Олжас Мырза айтып өткендей 14-46 номеріне хабарласып толыққанды жауап алсаңыздар болады. Олжас Мырза, сізге тағы да рахметімізді, алғысымызды білдіргімізді келеді. Қымбатты әріптестер, біздегі қазірше бар ақпарат осы. Санақтан өтіңіздер, өйткені Қазақстанда әркім маңызды. Әріптестер, сөз сіздерде.